Қарағанды облысының Приозерск қаласында кәріз суын тазартатын станцияның құрылысы 5 жылдан бері тоқтап тұр. Әуелде бұл жобаға мемлекет қазынасынан 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінсе, кейін қондырғылар қымбаттап, жұмыс аяқсыз қалған. Салдарынан қаладан шыққан қалдық су жақын маңдағы тоғанға төгіліп жатыр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тарқатады. Кәріз суын тазартатын станцияның құрылысы 2014 жылы басталған болатын. Ол үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард 250 миллион теңге қаржы бөлінген. Нысанға қажетті қондырғылардың басым көпшілігі Еуропа елдерінен жеткізілуі тиіс еді. Алайда баға шарықтап 2016 жылы құрылыс бір жола тоқтайды. Осылайша жоба аяқсыз қалып отыр. Қондырғылар привязка долларда болғандықтан кейін, курс доллар өскендіктен кейін жаңағы. Пока 2 жылдың ішінде біз сатып алғанша, изменение девальвацияға байланысты курс өскенімен неге сұрақ болды деп жүреді. Удорожанияға. 4 жылдай болды жаңа ақшасын табу жұмыстары жүргізілді. Одан кейін в итоге келді корректировка жасалды проектіға. Бүгінгі күнге облыстық бюджеттен ақша қаралып жатыр 135 миллион. Мамандардың айтуынша станция іске қосылса тәулігіне 8600 текше метр қалдық суды тазарта алады. Бұған қоса құрамындағы биогумусты сүзіп алып тыңайтқыш жасауға болады екен. Биочистка будет проходить. Өкінішке қарай жоба орта жолда қалды. Егер іске асса пайдасы ұшан теңіз. Біріншіден жиналған қалдық заттардан тыңайтқыш өндіріледі. Оны жылыжайларға ауыл шаруашылығына кеңінен пайдалануға болады. Ал сүзгіден өткен су мен қаладағы бау-бақшаны саябақтар мен гүлзарларды суарамыз. Егер қазынадан қосымша қаржы табылса, бірегей жобаны өзге мердігер компания жыл соңына дейін аяқтауы тиіс. Ал әзірге қаладан шыққан қалдық су 5 шақырым қашықтықтағы тоғанға төгіліп жатыр. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан.